Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы мәдени байланыс жаңа деңгейге көтеріліп келеді. Екі ел арасында өткізілетін мәдени шаралар саны жыл сайын артуда. Оның нақты айғағы Әзербайжанның Қазақстандағы мәдениет күндерінің өтуі. Маусымның 7-сі күні елордадағы бейбітшілік және келісім сарайында басталған мереке бүгін Алматыда жалғасын тапты. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында өткен салтанатты шарада Әзербайжан республикасының жетекші өнер шеберлерінің концерті өтті. Оның аясында бауырлас халық қазақстандықтарға өзінің мәдениет мен салт-дәстүрін таныстырды. Айта кету керек, биыл екі ел арасындағы дипломатиялық байланысқа 20 жыл толды. Осы уақыт ішінде Қазақстан мен Әзербайжан арасында өте берік достық және туысқандық байланыстар орнаған. Қазір Қазақстанда 130 мыңнан аса Әзербайжан ынтымақ бірлікте өмір сүріп жатыр. Қазақстан мен Әзербайжан бауырлас мемлекеттер, сондықтан мәдениетіміз бен өркениетіміз бір. Біз маусымның 7-сі күні Астанада концерт бердік. Елордаларыңыздың көркі таңдай қақтырады. Болашақта да екі ел арасындағы мәдени байланыс нығая беретініне сенімдімін.